Солнышко. Шорнақта қалқа қызмет көрсетті орталығының қосымша сектор ашылып, іске қосылды. Орталық әсіресе қалаға алыс орналасқан ауыл тұрғындары үшін тиімді болып отыр. Олар жаңа бөлімнің орналасқан жері өте ыңғайлы екенін айтуда. Пайдалануға берілгелі бері қызмет алу жеңілдеген. Уақытта біршама үнемделіп, жол шығыны азайыпты. Сауран ауылынан Кентау қаласына дейін 70 километр шақырымда жол жүретін болсақ, қазіргі таңда біз көрші ауылға өте жылдам әрі тез келіп тірлігімізді бітіріп кететін болды. Енді осы халыққа қызмет көрсету орталығының қызметкерлерін айтатын болсам, бұл кісілер өте білімді, жоғары деңгейде, келген құжаттарының бәрін заңды түрде рәсімдеп отыр. Жоғары отырған басшыларға да осы халыққа қызмет көрсету мекемесінің қызметкерлеріне де басшыларына да өте ризашылығын білдіремін. Рахмет. Мұнда өз-өзіне қызмет көрсету реттеу секторлары жұмыс жасайды. Оның өзге керекті анықтамаңызды алып, кезек күтушілерге ыңғайлы жағдай қарастырылған. Бір күнде 70-80 адамға дейін келіп, құжаттарын реттейді екен. Келушілердің көбі мемлекеттік актілерді жаңадан алу, шешімдерді тіркеу, тұрғын үйлердің техникалық жобаларын жасау, туу туралы куәлік пен қайтыс болу туралы анықтама алу туралы қызмет түрін пайдаланған. Жалпы орталық арқылы мемлекеттік қызметтің 694 түріне қол жеткізуге болады. Бұған дейін барлық ауыртпалық Кентауда орналасқан халыққа қызмет көрсету орталығына келіп түссе, қосымша орталық ашылғалы жұмыстары жеңілдей түскен. Өз-өзіне қызмет көрсету секторында бізде екі маман отырады, келген халыққа көмектеседі. Қалай болатынын айтып түсіндіру барысында, ол жерде eGov порталы арқылы керекті справкілерін өзіне анықтамаларын алады. Ал операционный зал реттеу залы деп аталады. Ол залда құжаттар рәсімделеді. Электрон цифрлық қолтаңбалар алынады. Кез келген құжаттардың түрлерін сол операционный залда рәсімдеуге болады бізде. Дайын құжаттарды беру бұрышы бар ол жерде. Тапсырасыз, тапсырғаннан кейін белгілі күннің ішінде құжатты келіп сол жерден алып кетесіздер. Арнайы стажирбеден өткен 7 маман жұмыс атқаруда, қажетті құрал жабдықтарымен де қамтылған қызмет алушыларды аптаның алғашқы 5 күнде таңғы сағат 9-дан 18:00-ге дейін әрі түскі үзіліссіз қабылдайды. Ал сенбі 13:00-ге дейін ғана жұмыс жасайды. Айта кетейік, мұндай қосымша орталық бұрынырақта Ескейхан ауылы округінде ашылып, бүгінде тұрғындар игілігіне жұмыс жасауда. Шорнақ ауылдық округінен Жандос Семір, Бағдат Ерсейіт, Тұран Түркістан.